баршаңызға сәлем. Осылай мен соткыны алып, өзімді түсіріп, ана көрсетейін дегенім артындағы дүние ғой. Соны мен өз қолыммен жасаған клиенттің тапсырысы бойынша. Осында етіп, әп-әдем бетіп жасап бердім. Фотоға да, видеоға да түсіріп, клиентке жібердім. Клиент деген не айтқан білесіз бе? Мен өзім шок-шок-шок-шок-шоктан. Өте керемет деп мақтап жатыр, әсіресе күйеуіне қатты ұнаған, осындай маған отзыв келді. Мә, ана отзывты естіп алып, мен вообще түнімен ұйықтай алмадым ғой. Осындай отзывтан қалай ұйықтай алмайсың, ұйықтамайсың ғой енді, мынаны ойлап-ойлап өзіңді мақтап жіберсе. В общем, айтайын дегенім, осындай қолөнер бұйымдарына тапсырыс аламын. Бұл үй тұмары сәндік үшін үлінеді. Сіздерге керек болса, өте әдемі етіп жасап береміз. Сосын маған сіздер қайтадан отзыв айтасыздар. Сосын мен қайтадан түнімен ұйықтай алмай армандап жата беремін ғой. Так что заказ беріңіздер. Осы жерге номерді қалдырып кетемін. Хабарласыңыздар. Сіздерді күтемін. Ұнаса осы видео лайк басыңыздар, немесе осы қолөнер бұйым ұнаса тоже лайк басыңдар, комментария жазыңдар. Бесплатно ғой бәрі. Давайте!